алпыс жасар әйел адамның ажалына себепкер болған 45-ші автобустың жүргізушісі рақымшылық бойынша жазадан босатылды өткен жылдың 16-ші шілдесінде Буратин аялдамасында жүргізуші барлық жолаушылардың автобустан шыққанына көз жеткізбей жүріп кеткен осы асығыстықтың салдарынан нағима әшімова доңғалақтың астына түсіп 23 күннен кейін алған жарақаттың салдарынан қайтыс болған автобус қозғалған кезде жолаушы шығып үлгермеген әйел адам ауыр жарақат алып сегіз ота жасалған дәрігерлердің барлық күш жігеріне қарамастан нағима әшімова көз жұмды жол апатынан кейін аялдамада бақылау камерасы орнатылды сот одан соң апелляциялық сот жүргізушіні кінәлі деп таныды және екі жарым жылға бас бостандығынан айырып содан соң 5 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырды бірақ рақымшылық жасау бойынша ер адам негізгі жазадан бірден босатылды в общем он просто ол аздаған үреймен құтылса ал біз анамыздан баламның әжесінен айырылдық білесіздер ме ол әрлі берлі қыдырып жүр ал біздің анамыз қайтыс болды кімге жазамын кімге айтамын әділетсіздік қой Ал аяқтық пен ұрлықтың өзіне 5 жыл 10 жыл береді ал ол тергеу изоляторында екі айда дұрыстап отырған жоқ не деген заң адам өлімі болып жатқанда қайдағы рақымшылық